Бірге бүгін бұл Жако KZ арнасы. Достар, бүгін біздер клавиатура ойынын ойнайтын боламыз. Достар, бұл өте атақты болып ойын Roblox'та, қараңыздар. Мен қазір бір рет жүрсем болды, 2 скоростан беріп жатыр. Міне қараңыздар, біз осылай дамып осы этаптардың соңына шейін жетуіміз керек екен. Достар, қазір не істеу керек екенін әлі онша білмеймін. Мынау біздің левеліміз көтеріліп жатыр. Бірінші ана жақтан жүгіріп көрейік. Жоқ, мен ана жаққа өткім келіп отыр. Енді бұл бірінші этап екен. Бізде енді оңайырақ болу керек шығар енді басында. Мынау қатты тұрып қалды. Бұның картасы өте үлкен. Мынау кәдімгі. Достар, мен кәдімгінің өзін өте алмай тұрмын ғой бұл. Қарасаңыздар, жай жүремін ғой мен. А бірақ біз алдағы уақыттарда, достар, өте тез жүретін боламыз. Мен бұны бөлімдерге түсіріп, YouTube'қа салам. Біз қазір біріншісін өттік, уже бір победа алдық, міне. Бізде қазір уже 5-ші уровень болады. Так, біз енді мына кубоктарды не істесек болады? Алып тастауға болады екен. Біздікі уже 5-ші уровеньге көтерілді, достар. Өтінемін, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Мен сіздер үшін Roblox атақты отқан Укради Брейнрот болсын, Grow a Garden 2 немесе Grow a Garden 1, 99 күн, бүкіл қызықты әрі танымал ойындарды түсіретін боламын. Robloxта білетіндеріңіздей көп ойындар бар. Санын өзім де білмеймін. Тек мынадан өтіп көрейікші біз. Мына қызық болып отыр. Ай, мен өте алмайтын сияқтымын мынауын. Кәне ұстап алуым мүмкін әбден. Бізге перерождение жасау үшін 15-ші уровеньге шейін бару керек. Басқа адамдар алдай тұрса өтіп кетуге болады ше. Иә, сол алдай тұрса жақсы болатын. Ой, о, өттік. Мә, анау адамдар алдамағанда мен өте алмайтын едім. Достар, қараңыздар, мен ол үлкен карта болғандықтан менде қатып кетуі мүмкін, ол жағынан кешірім сұраймын. Мынау кубоктарды әлі қайда құртуға болатынын мен өзім де білген жоқ. Мына жерге құртуға болады екен. Бұл жерге не? Так, мынау не деп жатыр бізге? Так, мынаны таңдадым. А, бізге енді келесісіне 15 победа керек қой, йо. Біз тез-тез жүгіріп победаны алып, потом, біз жүргенде көп скорость беретін болады да. Адамдардың келгенін күте тұрады, қазір тез жүгіреді олар. Міне, келе жатыр. Алдандыра тұрады. Ей, блин. Алдандыр, алдандыр. Мен қазір ұстап алады мені. Жо, жо, жо. Сен қалай өсіп кеткенсің? Базар жоқ, базар жоқ. Мен ана скоростым жетпейді ау, бірақ. Бірақ тәуекел көрейік. Үй, үй! Чё за прикол? Нәрсе жақпен жүрсең болады екен. Ешнәрсе болмайды. Мә саған. Амандық. 10 победаны аламыз сразу. Және бізде енді 10 скоростан беретін болады. Бірақ, достар, бұл өте аз. Бір адамдарды көрген миллионнан береді олардікі. Оны көргенде таң қалып қаласың. Балеринаны уже менсінбей өте береміз ондықтан. Мына Беко менен тез жүреді екен. Мынаның амалын таптырып әйтеуір шет жақпен жүру керек, ә? Бір немен. Ей, о, шошып кеттім. Опа. Болды, өттім уже. Мына арасы алыс екен, мен оған жете алмаймын. 10 победаны аламыз. А енді бізге келесі скоростқа қанша керек? 100 керек қой. 100 победа. Менде қазір, достар, 15 победаға, ой, қалай өттім? 15-ші уровеньге азғантай қалды. Мен сенбей-ақ өтіп кетуге болады. Не үшін күтіп тұрмын мен? Әне, әңгіме жоқ, не қозғалыс жоқ. Оп, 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 тез, тез, тез. Жете аламын ба мен? Жоқ, мен қазір секірсем жете алмаймын, по-любому айтамын. Енді не істесек болады осыны? Йо, мен қатып қалдым енді. Осыны Үй, мынау уже тез жүреді, прикинь, достар. Бірақ әлі былай тез тез өтіп кететін де емес біздікі. Все равно жай жүреді. Негізі менікі тасқа тиіп жатыр ма, білмеймін ше. Мынаны секіру әлі жетпейді. О, айттым. Еще бекер артқа не қылдым да мен. Мынау клавиатураға кетіп енді ашылып жатыр ғой. Тез тез өтіп көрейікші. О! Біреуін өткізіп жібере салдық, әдемі. Мына тасты да менсінбейміз, былай өте береміз оны да. Оны торлау керек деп айту керек. А хотя бізге жақсы ол. Мына адамдар неге аф болып тұр? А, бізде уже 15-ші не болыпты ғой, левел. Біз жаңартайық мына возрождение. Ей, не дейді? А, мен байқаймын, анау көктегісін басып жүрген екен. Болды. Блин, біз жай жүретін болып қалдық сол. Бірақ скоросты, қалай айтсам, 1,5 есе тез береді. Бірақ ол 1,5 есе ғой. Кішкене дамып, одан кейін барып не алу керек еді. Бірақ бізде уровеньдеріміз тез көтеріліп жатыр алдыңғысына қарағанда. Мен ана өте алмайтын сияқтымын ше. Опа. Өттік бұны да. Бұны өту оңай. Былай жүріп алып өте береміз. Мына жерде өте алмаймыз әлі. Басып-басып уровеньді көтеріліп алайық. Мына жақта звуки деген тұр ғой мынау. Мынаған қояйықшы. Өзі біртүрлі ғой мынау. Енді мынау кәмпит дегенге. Ойбай! Жоқ, біртүрлі екен. Кәдімгі клавиатура. Осы креми деген ұнады маған ше. Крем ба, білмеймін. Победа алайық. О, победамыз кетіп қалмапты біздің. Тағы да осылай 5 рет жинау керек. Бізге 50 победа керек, содан кейін өте аламыз. Ой. Опа, опа. Ойбай, дауысы негізі кайф қой мынаның дауысы деп. Кайф. Бүгінгі серияда онша дамымасақ та, достар, келесі серияда жақсы дамимыз. Мынаны өте аламыз ба екен? Ойланып тұрмын ше. Бірақ кішкене 20-шы уровеньге шейін көтеріп алайықшы, мен сенбей тұрмын әлі. Мынау артқа қарай кетіп. Опа. Оп, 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 ойбай. Былай секірмей ақ жүре берсем бола ма екен? Ойбай, болады екен ғой. А, жоқ. Соп. Ақырында по-любому секіру керек. Өйткені менікі онша дамымаған. Опа. Былай секіру. Егер біз даже секірмей ақ өтіп кетіп жатсақ, бұл жақсы. Ой, мынау не? Не дейді? Дым түсінбедім. Бірінші тас өтіп кетсін. Ой, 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 кеттік. Шет жақпен жүру керек бірақ. Ой, кеттік. Опа, өттік. Жақсы, жақсы. Келе жатыр, келе жатыр, өтіп келе жатыр. Ой, ой. Қорқып тұрмын ше мынау. Опа. Анау алыс емес па? Опа, өттік. Өттік. Ема, өттік, достар. Міне. Так, біз 1 теңге алдық. Йо, 20 победа. Блин, бірақ кішкене аздау екен ше, мынау не? Ой, ема, 25 икс. Достар, 25 икс. Бізге енді көп скоростан береді. Қараңыздар. Уже 26. Тоқта, тоқта, мен аны жаңартып, содан кейін барып келейінші, а то как раз әдемі уақыт екен да. Йо, мынаны қарасаңыздар. Уровень просто кетіп жатыр, көтеріліп жатыр. Қараңыздар, қалай тез жүремін уже. До конца тұр ғой. Әлі 13 минут қой. Кішкене 20 секундтай ма тұрайықшы. Жақсы екен. Йо, уровень просто көтеріліп жатыр ғой. Тағы да кішкене тұра тұрайық. Болды. Опа, қараңыздар, секірмей өте береміз бұл. Еш проблемасыз, мына жұрттың шеттен де өте береміз. Опа, опа. Мынаны менсінбейміз. Жақсы өтеміз. Опа, опа. Мынаны өте аламыз ба екен? Негізі қорқып тұрмын кішкене. Давай, өт, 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 өт. Опа, үлгердік. Жақсы, жақсы. Так, мынаны басайық. Енді бізге 25 неден бер? Тағы да. Плюс па, не білем? Кішкене жүре тұрайық. Бұл негізі шанс ше, ё-моё. Дәл уақытында келді. Достар, мен видеоны 15 минут қылып түсіре аламын, одан артық түсіре алмаймын. Негізі 15 минуттың өзі болады. Мен қазір осы егер қалай көп лайк жинап отырса, дереу түсіруге тырысамын. Толды, толды, кеттік. Тез-тез. 47-ші уровень ғой, ё. Мама, менсінбей-ақ былай өтіп кете салуға болады уже. Қанша? Былай өтіп атты ғой адамдар. Ой, ема! Ортасынан өтіп кеттік, көрдіңіздер ма? Әдемі деймін. Ема, анау кішкене қалды ғой. Өте аламын ба? Өте аламын ба? Тоқта, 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 өте алуым керек, өте алуым керек, мен өте аламын. Ай! Йо, тіреліп қалдым. Азғантай қалды ғой. Жоқ, мынаны өте алмаймын. Мынаны мен ойымша өте алмаймын. Или өтіп көреміз ба? Өтіп көрейік, өтіп көрейік, өтіп көрейік, өтіп көрейік, өтіп көрейік. Жоқ, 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 жоқ. Ема, мынаны да өтіп кеттік, достар. Әдемі. Тағы да алайық. Енді бізде 285 победа. Мынаған бізге 500 керек, ә? Я біліп едім, 500 керек. Клавиатуралар жоқ болып кетті ғой, күтіп тұрайықшы. Клавиатураның өзі жете алмай қалды ғой бізге. Күшті деймін бұны өткен. Клавиатура деп Roblox'ың поисігін ей! Не істеп жүрдің? Клавиатура қалай басатын деп жазсаңыздар болады. Ағылшыншалап па Roblox'ың поисігіне, немесе қалай ол? Популярный ойын ғой ол. Алдыңыздан шығып қалуы ықтимал. Ей! А, білмеймін, үш клавиатураның несімен жүріп кеттім байқамай. Шет жақпен жүру керек. Жо, менен. Ол үш победадан басып жіберді деймін. Опа! Мынау соңғы шанс. Жоқ, мынаны өте алмасам білмеймін. Ой! Тәйт, өте алмай қалдым. Достар, мынаны скорсымызды жинап алайық. Мынаны жинап жатырмын. 50-ші уровеньге шейін барды. Йо, мынау тоқтамайды ғой кән. Тағы да бір рет аламыз, сосын тағы да бір рет бар. Қарасаңыздаршы мынаны. Мынаны не алсам, вообще кетті ғой. Йо, кетіп жатыр просто. Бір әдемі вообще. Кайф қой просто, отыра бересің. Ал скорсың болса көбейеді. Мынауың әлі қанша уақыт тұрады дейді? 9, әлі 10 минут тұрады. Бізде 308 қазір. 50-ші уровеньге көтерілсін. Возрождение тағы. Уже 60-қа жетейін деп қалды ғой. Йо, мынау. Кайф болды. Мынаны қалай айтсам болады? Ана ивентте шығару керек зат қой бұл. Әдемі екен, не екен, не болса да, достар, осы жерде мына скорсымызды жинап, осымен видеомызды аяқтайық. Бұның өзі нормально. 15 минуттың өзі. Қараңыздар, 15, ой, 15 деп, 55 уровень қандай 15 саған. Йо, а, жоқ, қатып отқан жоқ. Жинап алайық та ананы. Үй, болмаса өте берейік, кеттік, достар, до конца. Балерина, вообще менсінбейміз ол жақты. Мына қара, анау шар түсем дегенше өтіп үлгереді. Опа. Үп. Бұны да өтеміз. Ей, мынау қисық кетіп қалды. Йо. Жарайды, достар. Осымен видеомызды аяқтайық. Сіздермен бірге болған бұл Жако KZ арнасы. Келесі видеода біз бұдан да бетер дамитын боламыз. Сіздер осы арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Бәріңізге қош, сау болыңыздар.